қазақ, қырғыз, моңғол, қалмақ, түркімен секілді көшпелі халық өзінің ата-бабаларының моласымен шекарасын және жерін белгілеген халық. Менің атамның сүйегі жатқан жер ол менің жерім. Сондықтан біз еш уақытта ата-бабамыздың моласынан ажырамаған халықпыз. Көп адамдар айтады да, мына кіші жүз біздің азаттық соғысына қатысып алған деп. Олай емес. Нұрәлі бастаған кіші жүздің қолы бүгінгі мына Бақанас Күнеске дейін келген. Міне. Неге олар жоққа шығарамыз? Ол рас. Енді Әбілқайыр жек көрсең жек көре бер. Бірақ елдің бүткім кіші жүзді жек көруге болмайды ғой. Қабдеш аға бірден екі қате жіберіп қойды ар жағында. Бұл роман, повесть, пьеса, аңыз дастандары деген бұл әдеби көркем шығарма. Нақтылы тарихи дәлдік болмайды. Аягөздің сол жағалауында бүгінгі бұл кісінің ұрпақтары отырған жерде бірде-бір Қабанбай атамыз тұрмақ. Қабанбай атамыздың соңындағы балалар құралпас бір адамның атында ауылы жоқ, бір адамның сүйегі жоқ. Енді Аягөздің сол жағын табылу емесі керек. Алтай, Тарбағатай, Зайсан, Шаған, Шорға, Шәулі. Мұқаншы деген сөздің қазақшасы сул өзек. Мұқаншы ол сул өзек, ол қалмақша. Барлық деген сөздің қазақшасы тоқты. Енді айналайын соқты жердің атаулары айтып тұр ғой. О жақтағы ең көне моланы тауып бер десең, Ырғызбай әулиенің моласын айтады. Бұнда мысал үшін жаңа Қабдеш ағама мың рахмет. Ол кісі Қаракерей Қабанбай батырдың, қазақтың, жалпы біздің ұлттың көкейіндегі асқақ бейнесін өте әдеби түрде жеткізіп бізге көрсетіп кетті. Қазақшылап айтқанда ол кісі әдеби көркем ескерткіш қойып кеткен адам. Бірақ бұл әдеби көркем шығарма екенін ұмытпау керек. Ол жерден тарих іздеуге болмайды. Қабдеш ағам екеумізді ылғи қайта-қайта қырқыстырып қоятын, қайшыластырып қойғысы келетіндері бар. Айта берсін. Бұл да жақсы нәрсе. Қайтана Қабдеш ағаның қасында мені де біраз адам танып жатыр да, оған да рахмет. Бірақ бір нәрсені ұмытпау керек. Нақты тарих бар, одан кейін әдеби образ деген бар. Екі нәрсе. Мысалы үшін талдап керегі жоқ ол кітапты. Егер қазір ол кітапты Қабанбай танушылар талдаса, ол біраз әңгіме айтылады ол. Қабанбай атамыздың Қабанбай шоқысы деген, ол Қабанбай атамыздың өзімнің түсінігімде 1757 жылғы Фудемені соғысы кезінде болған жағдаймен ойлаймын. Кештіңдер, 1755 жылғы қазақ пен қалмақтың ең соғыс кезінде барды о жаққа. Арағайын деген болушы еді ғой баяғыда. Иә. Адольф Янушкевич деген бар, поляк. Қазаққа қатысы жоқ қой. Сол Құнанбайдың үйіне барғанда келеді, мен даланың данышпанын көрдім дейді. Даланың данышпанын көрдім деп Құнанбай туралы айтады. Бітті, осымен шешілді. Дау екі нәрседен шығады. Не білместіктен, не күндестіктен. Құрметті қалайық, керек дерек арнасының сүйікті көрермені, сіздердің ұсыныстарыңыз бойынша Қабанбай кесенесінің шырақшысы, тарихшы, қазақ ұлттық мәдениетке, мәйегіне үлес қосып жатқан қазыналы қария, шежіреші Камал атамызға бүгін және де келіп, сіздердің көкейлеріңізде жүрген сұрақты қойып отырмыз. Дәл осы қазақтың Қабанбайы қай жерде жерленді деген сұраққа қазақтың жазушысы Қабдеш Жұмаділовті, Дарабозды оқыған кісілер бұл кісімен кері пікірде. Дәл осы жағдайды атаның өз аузынан естісек. Жалпы мынадай нәрсе бар. Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы, Бөгенбай, Шақшағалы, Жәнібек, Қаздауысты, Қазыбек, Абылай, Бұқаржырау, бұл кісілердің бәрі тарихи тұлға. Сондықтан тарихи тұлға жайлы еш уақыт өтірік айтуға болмайды. Себебі бәрі тауып алады шындықты. Әңгіме мынада, Қаракерей Қабанбай батырдың қайда туып, қайда өсіп өніп, қайда жерленген жөнінде негізгі сұрақтарға жауап береді. Бірінші, өзінен өсиет қалды ма екен? Біздің ақсақалдарымыз қайда қоятынын айтып кетіп еді ғой. Екінші, біздің қазақтың бүткім тарихы шежіре мен дастан аңыз жырларда тұр. Осы үшінші топономика деген ғылым бар, өсіп өнген жері. Төртінші, бұл тарихшылар не дейді? Бесінші, ұрпағы не дейді? Және алтыншы, осы айтылған деректерді мемлекеттік мойындау бар ма жоқ па? Осы алтауының бас қосылмаған жерде ішінен айтылмайды. Ең бірінші, ауыз әдебиетіне келейік. Қазақстан ғылым академиясының Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында 18 дастан сақтаулы тұр. Сол 18 дастанда жаңағы өзіне дегенге келеміз. Сол 18 дастанда Қабанбай атамыз дүниеден өтетін білгеннен кейін былай дейді: жиылып тегіс ас беріп, тұл биені сойыңдар,
арқаға арнап бейіт соғып отырдыма қойыңдар дейді. Арқа туған жерім дегенді айтып отыр. Бұл кітап осы дастандарды, 18 dastanды. Сонау 1973-74 жылдан бастап зерттеген осы кісінің тікелей ұрпақтары профессор Болатжан Абылқасымов пен Мақсұт Шапиғи. Екеуі де доктор, екеуі де профессор. Осы екеуі. Осының алдында мынандай сөз жүр: айнала жел соғады Алакөлге, Алакөл сусын болған талай елге. Әркімнің өз тілі өзіне деп Қабекең көшіп кетті Сарыбелге. Дәулетбай түнде емес күнде көшті, Ащысуда түйенің қомы шешті дейді. Ащысу қасымызда, 28 шақырым жерде. Осы маңайда бір емес 3 Алакөл бар. Ал енді Сарыбел деген Иман Жүсіп айтатын: Абылай Аспас арқаның Сарыбелі. Ерейментаумен басталады, Нұрамен аяқталады. Бұл кісі былай дейді: дүйсенбі қарашаның 13-інде өтпекпін дейді. Сол кезде басын сүйіп отырған Дәулетбай батырдың келіншегі былай дейді: Мағриб пен Машриқтан асыл қоймай жинаған, шығыс пен батыс қой. Есіл менен Нұраның арасына сыймаған қайран менің қайнағым дейді. Міне атамыздың қайсыз болып жатқан жері: Арқа, Есіл, Нұра, Сарыбел, Алакөл, Ащысу. Алакөл деген сөзге елдің бәрі елең ете қалды. Қабдеш ағамның романында Алакөл және мына Жоңғар қақпасының маңайында жерделеді дейді, осы күйінде айтады. Бірақ Қабанбай батырдың тұсында Алакөл деген көл де жоқ, Жоңғар қақпасы деген қақпа да жоқ. Ол кездегі Алакөлдің атауы ит ішпес. Мен сол жерде кім содан кейін білем ғой. 1830 жылдан бастап орыстың картографтары Алакөл деп қата жазды, біз соны бойымызға сіңіріп алдық. Ал енді ар жағындағы Жоңғар қақпасы деген сөз жоқ, оның аты Қаптағай қақпасы. Қаптағай деген жабайы түйе. Жалпы қазақта жоңғар деген сөз жоқ қой. Қазақ қалмақ дейді. Бұқаржыда Өмбетей, Жиенбет, Ақтанбет, Сарышуаштың біреуінің бір сөз жоңғар деген сөз таппайсың, бәрі қалмақ деп сөйлейді. Жоңғар кейінгі келген нәрсе. Жаңа өзің Қабдеш ағамен салыстырды дегеннен айтып отырдым ғой. Қабдеш аға бірден екі қате жіберіп қойды ар жағында. Енді бұл ауызша дастандар, иә. Енді топономика деген ғылым бар. Бұл өзен, көл, жер, су атаулары. Бүгінгі мына Қабанбай батырдың моласының маңайындағы жер атауларын атып берейін. Бұл кісі бай жігіт ішінде Мәмбет. Бұл кісіден әлі Мырзагелді деген балалар туады, әкесінің аты Қожақұл. Енді мен бұл жақтың топономикасын айтып берейін. Бай жігіт, жан жігіт, Қожақұл, Мәмбет, әлі, Мырзагелді, Еспенбет, Есенгелді, Ергөбек, Байгөбек, Жангөбек, Жанбике, Жантеке, Шақаман, Шүңет, Ағанас, Жолымбет, Қараменде, Шағалақ, Байғана, Тоғас. Мен енді есіме түскендерін айтып отырмын. Есіме түспей, иә, мына жерде Қалутон деп жазып қойыпты. Мына жағда менің Түрген деген атам Түргенік деп жазып қойыпты. Қасымызда Кетте деген ауыл. Кетте мына кісінің туған әпкесінің аты ғой. Міне топономика деген, Жолымбет қасымызда. Мына топономика деген ғылым тыпыр себебі мынандай нәрсе бар. Қазақ, қырғыз, моңғол, қалмақ, түркімен секілді көшпелі халық өзінің ата-бабаларының моласымен шекарасын және жерін белгілеген халық. Менің атамның сүйегі жатқан жер, ол менің жерім. Сондықтан біз еш уақытта ата-бабамыздың моласынан ажырамаған халықпыз. Өйткені жерде үйленіп кетеді ғой. Міне мен жаңа қанша жерде айтып бердім. Енді мынаны қара. Аягөздің сол жағалауында бүгінгі бұл кісінің ұрпақтары отырған жерде бірде-бір Қабанбай атамыз тұрмақ. Қабанбай атамыздың соңындағы балалар құралпас бір адамның атында ауылы жоқ, бір адамның сүйегі жоқ. Бұл кісінің кенже баласы бір жерде 47, бір жерде 57 жасында туған әлі ғой. Сол әлінің сүйегі ғана Аягөздің оң жағында. Сол Аягөздің оң жағындағы әлінің сүйегінің ар жағында Керей, Жәндекей, Жәнібек батырдың моласы бар. Қатар ғой. Оның бер жағында Аягөзде Қасабай батырдың моласы бар. Оның бер жағында Керей Шақандай батырдың моласы бар. Бәрі бір қатар. Бәрі Аягөздің оң жағында жатыр. Бәрі мөлшермен 1820-1810 жылда қайтыс болған адамдар. Енді о жаққа Қабанбай батыр бармай тұрған кезде қалай о жақта Қабанбай атам жерленеді? Және келесі нәрсе, айтылатын нәрсе бар, айтылмайтын нәрсе бар. Айтылмайтын нәрсе бар, айта алмаймыз, амал жоқ. Бірақ мынандай бір қызық нәрсе бар да, жаңағы топономика. Енді Аягөздің сол жағын топономистер керек. Алтай, Тарбағатай, Зайсан, Шаған, Шорға, Шәулі. Мұқаншы деген сөздің қазақшасы сулы өзек. Мұқаншы ол сулы өзек, ол қалмақша. Барлық деген сөздің қазақшасы тоқты. Енді айналайын соқты жердің атаулары айтып тұр ғой. О жақтағы ең көне моланы тауып бер десең,
Ырғызбай әулиенің моласына айтады, ол 1850 жылда Бертінгі. кімді емдеп жүрген жоқ па? Құнанбайды, Иә. Одан бері Аягөздің сол жағалауында мола жоқ қой. Міне біздің барған уақытымызда айтты. Ал енді бүкіл тарихшылар, кәсіби тарихшылар біздің наймандардың Аягөздің сол жағалауына өтуі 1800 жылдан бері қарай болған оқиға дейді. Оның алдында жоқ. Ең бірінші өткен Аягөздің сол жағалауына бұл кім? Семіз Найман Қақалаулы екен. Бүгінгі Қабанбай ауылы, мынау Алаукөл ауданындағы сөзді. Одан кейін өткен Матай, Қаптағай, Қыдырәлі би. Оны Мұхамеджан Тырышбаев жазады. 1807 жылы бүгінгі деп жазады. Алаукөл ауданындағы Арқары таудың етегіндегі Тасқора деген жерге Қыдырәлі бидің немересі Тәнеке дүниеге келді. Міне Матайлардың өткен уақытын айтып берді. Ал енді Тәңіріміз Алла керемет қой. Осы түбі бір даушыға деген болу керек. Аристов Николай деген бүткім дүниесін мойындаған ғалым бар. Сол ғалым былай деп жазады. Осыдан 150 жыл болды. 1816 жылы Тарбағатайға бай жігіттер кеп қоныстана бастады дейді. Мына кісі бай жігіт қой. 1816 жылы. Бұл кісінің қайсы бүкіткені 45 жылдан асқан. Ал енді Қытай ғалымы Нығымет Мыңжан жазады. 1817 жылы Тарбағатай, Зайсан қатарлы жерлерге бай жігіттер кеп қоныстана бастады дейді. 1762 жылы бүгінгі Ұржардың қасындағы Ақжар деген жерге Қытайдың шекара генералы кеп орналасады. 1758-1762 жылы Қазақ пен Қытайдың арасында шекара және кеден мәселелері жөнінде 3,5 жылға созылған үлкен кездесу болады. Келіссөз жүргізеді. Келіссөзді Қытайдың деректерінде де, орыстың деректерінде Абылай Сұлтан, қазақтың бас батыры Қабанбай және хан батыры Әбілпейіс жүргізді дейді. Міне қазақтың негізгі 3 тұлғасы жүргізді. Осыған сәйкес Итішпес Алакөлден бастап мына Аягөздің екі ортасын қосып, екі ортадағы бейтарап өлке деп танылған. Өте алмағанбыз. Ол өтпеген, біз өтпегенбіз. Тек қана бірақ жағдайда 1000 жылқыдан 1 жылқы, 100 қойдан 1 қой беріп, мал жайылғысы етілген. Бос жатқан. Онан Құрбанғали Халиди жазады, 400 шақырымдай жер бос жатты дейді. Бүкіл ғалымдар жазады, нақтылы тарихшы ғалымдар жазады. 1762 жылы Қытай императоры мынандай жарлық шығарады. Шекаралық аймақтардың бос жатуына, шекаралық аймақтардың көлемге біздің жер деген сөз жоқ. Екі шекараның ортасы болып тұр ғой. Бүгінгі тілмен айтсақ буферная зона, бейтарап алаң. Шекаралық аймақтардың бос жатуына және ол жерді ұстап тұрудың мемлекет қазынасына зияндығына орай шекара былай белгіленсін деп, жаңа Ұржардың қасындағы Ақжардағы шекара генералы Чугунчаққа алып кетті дейді. Чугунчағың шәуешек, саптаяқ деген сөз қазақшасы. Екінші шекара генерал мына бүгінгі Қонаев қаласының қасындағы Күркілдеуік деген жерге орналасқан екен. Оны Қорғасқа алып кетеді. Міне осы кезде біз лап бердік. Осыдан бастап біздің молларымыз жоққа түсе бастады. Оның алдында жоқ. Енді бұл 2 мен 3 кетті. Енді тарихи деректер бар ма деген шығады. Тарихи деректер басымыздан асады. Іздемейміз. Мысалы үшін Москвада тұратын Неля Бекмаханова деген апамыз айтады, өзінің қазақшасын айтайын, Тастемір туралы аңыз деген, легенда о невидимке деген кітабы бар. Сонда былай дейді, 1740 жылдан бастап 1760 жылдың аяғына дейін арқадағы қауымдық жерлерді бөліп алу басталды. Қаракерей Қабанбай батыр Есіл мен Нұраның арасында көшіп жүрді дейді. Тура осы жөнінде Аполова деген орыстың профессоры жазады. Қаракерей Қабанбай батыр Есіл мен Нұраның арасында көшіп жүрді. Оның бір жағында Абылай, екінші жағында Керейдің Құлсары батыры көшіп жүрді дейді. Құлсары деген станция қасымызда тұр. Абылайдың осы жақта көшіп жүрген Бесенеден белгілі. Мінекей бұл кісінің қайсы болған жерін айтты ғой. Жаңа өзі айтты, қай жерге қояды. Енді бір ғана нәрсе бар. Бұл роман, повесть, пьеса, аңыз дастандары деген бұл әдеби көркем шығарма. Нақтылы тарихи дәлдік болмайды. Бұнда мысал үшін жаңа Қабдеш ағама мың рахмет. Ол кісі Қаракерей Қабанбай батырдың, қазақтың, жалпы біздің ұлттың көкейіндегі асқақ бейнесін өте әдеби түрде жеткізіп бізге көрсетіп кетті. Қазақшылап айтқанда ол кісі әдеби көркем ескерткіш қойып кеткен адам. Бірақ бұл әдеби көркем шығарма екенін ұмытпау керек. Ол жерден тарих іздеуге болмайды. Ол тарих бөлек. Шындық бөлек дейсіз. Шындық тіптен бөлек нәрсе. Сондықтан
жаңағы тарихшылар. Ал енді мынандай нәрсе бар. Ұрпағы не дейді деген келеміз ғой, иә? Иә. Жоқ тарихқа бір жолы бітірейін. Бітіріңіз, иә. Осы ең бірінші осы жерде Қабанбай батыр жерленді дегенді айтқан, мына Қосшының азаматы Қазақ мемлекеттік университетінің профессоры Нәби Дәуілбаев екен. Анау 60-шы жылдан бастап айтып студенттердің құлағына құяды екен. Мына Қосшының арғын ғой, Найман емес. Найман айтса білдіруге болады, иә. Одан кейін жазған Казгуның профессорлар Сақтаған Байышев пен Байтұрсын Дәрішбеген екеуі де Найман емес. Найман айтса болады. Жаңағы кім Бекмаханова да Найман емес, Аполлова да Найман емес. В общем, бұл кісілер туралы мына кісінің осы жерде жатқан туралы Найман жазбаған, қызық қылғанда. Басқа рулар жазып жүр. Ал енді 1916 жылы осы жерге бұл кісінің Шайқыслам деген ұрпағы келіп қонып кеткен екен, жазып кеткен. Айтқандай, Тұрсын Жұртбай осы кісінің ауылынан ғой, билейді. Біздің ел үдере көшіп 1916 жылы Қытайға үдере көшіп кеткенше, біздің ел жыл сайын бабамызға сәлем береміз және сәлем дебесін жеткіземіз деп жыл сайын келіп кетіп жүрген екен дейді. Бұл Тұрсын Жұртбайдың айтқаны. Енді қазіргі қазақ тарихшыларының алдында тұрғандардың біреуі бұл Жамбыл Артықбаев қой, мойындасаң да сол, мойындамасаң да сол. Ол кісі де Найман емес. Сол кісі былай дейді, былай деп өткенде Қаракерей Қабанбай батырдың 330 жылдығына арналған үлкен ғылыми танымдық конференция былай деді: сіздер Қабанбай батырды тыңғылықты, тиянақты зерттедіңіздер деді. Бұл үлкен баға. Сөйдеді айтты, мен 1991 жылы Бұқар жыраудың конференциясының үстінде Қабанбай батырдың осы жерге жерленгенін айтқанмын деді. Жазғанмын деді. Ол кісі де ғалым ғой. Ең бірінші Найманнан деректеп жазған бұл Мұхтарбек Кәрімов, Семей Шәкәрім университетінің профессоры. Ол өзінің Қабанбай батыр деген кітабында 1991 жылы бірінші рет Қабанбай батырдың моласы осы жерде деп көрсетті және оны дәлелдеді. Бірақ бізде бір қызық нәрсе бар. Біздің тарихшылар тарихи тұрғыдан дәлелдеген, әдебиетшілер ауыз әдебиет тұрғысынан дәлелдеген, топонимшілер топонимдік дәлелдеген. Мен осы үшеуінің басын қостым, мен түк ешнәрсе ашқам жоқ. Ешнәрсе қосқам жоқ. Осы үшеуінің басын қосып сендерге ұсындым. Оқыңдаршы мінекей қайда екен деп. Енді мынандай нәрсе шықты. Бағанадан бері мен 8 профессордың атын атадым. 8-де осы жерді көрсетіп отыр. Ал енді 1979 жылы Қазақ ССР ғылым академиясының әдебиет және университеті Қазақ тарихи жырларының мәселелерін кітап шығарды 1979 жылы. Сол кітапта бірінші рет Қабанбай батырдың моласы Ақмола қаласынан 30 шақырымдағы Октябрь совхозының территориясында тура осы жерді көрсетті. Октябрь совхозы қасымызда тұрған, 3 шақырымда тұрған ауыл. Міне Қабанбай батырдың осы жерде жеңілгені жөнінде. Басқа әңгіменің бәрі ол менің атам айтты, апам айтты, бұл кісіге жүрмейді. Ал енді ана Қабдеш ағам екеумізді ылғи қайта-қайта қырқыстырып қоятын, қайшыластырып қойғысы келетіндері бар. Айта берсін. Бұл да жақсы нәрсе. Қайтана Қабдеш ағаның қасында мен де біраз адам танып жатыр да, оғанда да рахмет. Бірақ бір нәрсені ұмытпау керек. Нақты тарих бар, одан кейін әдеби образ деген бар. Екеуі екі нәрсе. Мысалы үшін талдап керегі жоқ ол кітапты. Егер қазір ол кітапты Қабанбай танушылар талдаса, ол біраз әңгіме айтылады ол. Бірақ ол әңгіменің қажеті қанша. Содан кейін бір келесі бір нәрсе бар. Осы маңайда Бөгенбай батырдың сүйегін Түркістанға алып барып жерлеген тарихи факт. Бірақ осы маңайда Бөгенбайдың 2 моласы бар. Қайдан шықты дейсің ғой? Айналайына Бөгенбайдан кейін де Қабанбайдан кейін де талай Қабанбай туды, қалай Бөгенбай өлді ғой. Иә. Оларға да мола салды. Анау кімнің моласы десе, Бөгенбайдың, Қабанбайдың моласы десе, елдің көкейінде бір ғана Қабанбай, бір ғана Бөгенбай тұрады, басқа да шаруасы жоқ. Ана кісімен екен ғой дейді, болды. Қытай жақта да Қабанбай бар. Қабанбайдың шоқысы бар деген бар, иә. Олардың бәрі сол шоқ туралы айтып кетіңізші. Атамыздың жүріп кеткен жері, атамыздың бір қонып кеткен жері. Енді ана жаққа барып Қубасты өлтіріп қойыпты. Бұл кісі қайтыс болар кезінде айтады, мен келдім 78-ге, сен келдің 38-ге дейді. Бұл кісі қайтыс болғаннан кейін 1818 жылы барған екен, иә. Қубас сонда 70-ін асып кету керек екен, 80-ге келіп қалу керек екен Қубас. Сондай бола ма, ат неше жасайды? Бұл ана ауыз әдебиетіндегі дастандардың шығарушылардың, ақындардың айтқаны. Енді басты нәрсе, дастандар қай уақытта шықты дегенге жауап беру керек. Дастандар қай уақытта шығады? Қабанбай батырдың 300 жылдығы 1991 жылы қаңтардың 16-17 күні Талдықорғанда басталды. Одан кейін мамырда Қаракерей Қабанбай батырдың туғанына 300 жылдығына арналған республикалық ғылыми танымдық конференция 12 доктор келді.
қанша академиктер, кандидаттардың санын білмеймін. Бәрі бір ауыздан Қабанбайдың осы жерде екенін айтты. Енді бұны неге айтып отырмын? Біз бұл кісілерге ғылыми тұрғыдан қарауымыз керек. Қалған әңгіменің бәрі бос сөз. Енді жаңағы әңгіме нені айтып? Қабанбай шоқысы Қытай жақтағы. Қабанбай атамыздың, Қабанбай шоқысы деген, ол Қабанбай атамыздың өзімнің түсінігімде 1757 жылғы Фудемен соғысы кезінде болған жағдаймен деп ойлаймын. Кешіріңдер, 1755 жылғы қазақ пен қалмақтың ең соғысы кезінде барды ол жаққа. Бір қызық нәрсе бар. Көп адамдар айтады да, мына кіші жүз біздің азаттық соғысына қатысып болған деп. Олай емес. Нұрәлі бастаған кіші жүздің қолы бүгінгі мына Бақанас Күнеске дейін келген. Міне. Неге олы жоққа шығарамыз? Ол рас. Енді Әбілқайыр жек көрсең жек көре бер. Бірақ елдің бүткім кіші жүзді жек көруге болмайды ғой. Әбілқайырды неге жек көреміз? Мен оны да түсінбеймін. Ол да өзінің саясатын ұстанды. Жарайдан кетіп қалған шығар, ол өз алдына басқа. Кейде осы оқырмандардың, көрермендердің бір қайырып тастайтыны бар. Бір жола жаман, бір жола жақсы деген секілді. Міне дастандардың басы қай уақытта шықтығын айтады ғой. Сол кезде одан кейін мына Үржарда, одан кейін Шығыс Қазақстанда, Семейде той өтті. Осының үстінде Қабанбай батыр туралы ақындар айтысы өтті. Талай дастан шықты. Атамыз қайтыс болған жылдың келесі жылында бұл кісіге ас берді. Мына кесенесі тұрғызылды ғой алғашқы. Бұл жерде үш құлақ кесене тұрғызылған дейді. Сол кезде айтыстың үстінде туған дастандар ғой. Жаңағы жиылып тегіс ас беріп, ту биені сойыңдар, арқа қарнап бейіт соғып, отырдымы қойыңдар. Дүйсенбі қарашаның 13-інде өтпек күнде өлетін күнін айтқан. Қаңтарда туған екен шешесінен деп, жуан ортасы деп, бүгінгі айқайрумен айтсақ, бұл кісі қаңтардың 27, 28, 29-ында туған адам. Одан кейін жаңағы айтып отырғанымызға, осылардың бәрі келесі жылғы астың үстінде туған дастандар ғой. Қабанбай батырды көзімен көріп, топырақ салған адамдардың айтқандары бауыр. Бұл жерде шындық жатыр. Егер біз оған сенбейтін болса, жарайды, бұған сенбей-ақ қой. Мұнда біреу алып, біреу қосады, онда жоқ. Өйткені мен сенен жаттап алғаннан кейін өзім бір атамды қосып қоямын. Менен Сәрсенбай алады, ол өзі бір атасын қосып, сенің атаңды кесіп тастайды, немесе екеуіңді алып тастауы мүмкін, Бірақ қазақта жоқтау деген бар. Жоқтаудың бір қасиеті қайтыс болған күні шығады ғой. Біздің елде жоқтау әлі күнге шейін бар, кісі жоқтайды. Назым қыздың жоқтауында маған берген Әубәкіров Қасымхан деген кісі. Ол өзінің мына Үржар жақтағы Мұстақым деген туғаннан жазып алған екен. Мынандай сөз ішінде жиылып тегіс ас беріп, Назым қыздың жоқтауы. Қызы ғой, жалғыз қызы. Жиылып тегіс ас беріп, қайтқан жерін айтайын, есіл нұра арасы. Ағатаның шөгеріп жатқан жерін айтайын, Сарыбелдің сағасы. Міне тағы бір сөз алып берді. Қабанбай батырдың бұл жерде қайтыс болғаны дау жоқ. Енді жаңағы ұрпақтарына келейік. 1931 жылы осы жерге кім келіп қонған екен? Қыдыр молда жүріп Әбдікәрім. Сол осы жерге келіп қонып, үш тіледім дейді. Оны Несіпбек айтыпқа жазып берді, Несіпбек айтып маған әкеп берді, сақтап отыр. Сонда басында Досан деген қария шырақшы болып отыр екен. Ол әлінің ұлы Садырбайдың ұрпағы екен. 1838 жылы осы жерден бай жігіттерді соңғы көшіп кеткен кезде атаңның басына қарайсын деп тастап кетті дейді. Сол секілді 2 ба 3 ба шаңырақ жұмықтарды бай жігіттің моласына қарайсын деп тастап кеткен екен. Ол жұмықтарды тауып алдық, далаға кетіп қалып, бәрі келді. Міне әңгімені осы маңайдан қарай дастанда деген алып келіп отырғаным ғой. Жаңағы әңгімеміздің түйіні жалпы мына тарихшылардың, әдебиетшілердің ал енді мемлекеттік мойындау деген Қазақстанда ашылған бірде-бір осындай кесенелерде мемлекеттік деңгейде ашылған жоқ. Тек қана Қаракерей Қабанбай батырдың кесенесін мемлекеттік хатшы Әбіш Кекілбаев келіп ашты. Әңгіме сонда. Біреулер әнеугін жазып жіберді менің бір мақалам соңында. Бұл жерге Назарбаевтың айтуымен қойылған ғой деп, айналайын, Астана болғаннан кейін деп. Бұл жерге Талдықорған облысының делегациясы бүгінгі мында Күләш Шәмшидинова министр болған. Бүгінгі Алматыдағы ұлттық телерадиокорпорацияның директоры Сәуле Жиреншина бар. Бәріміз 1991 жылы келгенбіз. Біздің алдымызда Семей келіп кетті. Астана болмай тұрған кезде. Астана деген кім біледі о кезде? Міне бір шындық және келді. 91 жылы. О кезде Құдайдан басқа ешкім білмейді. Астана болатын кім білген? Басына келіп, осы жерге Құран оқып кеткенбіз. Одан кейін Өскемен келіпті қызық қағанда.
Бәріміздің келген себебіміз, бәріміз мына бүгін бой батырдың 3 жылдық тойына келгенбіз ғой, содан бәріміз осында соғып жүрміз. Міне Қабанбай батырдың қайтыс болған жері, жатқан жері. Ал енді туған жері жөнінде екі түрлі версия бар. Біреуі мынау Ұлытау мен бүгінгі Байжігіттің моласының арасында Оғырық деген өзен бар екен, сол жерде дейді. Екіншіде жоқ Қорғалжын маңайында дейді. Менің ойыма Қорғалжын сенімдірек. Өзіміздің Астананың маңы. Иә, өйткені сол маңайда мына Қорғалжынға қарай қазір Шағалақ деген, Байғана деген, Тоғас деген ауылда тұр. Бұл жағында Жұмай, ал жағында Еспенбет Шеңгелді деген ауылда тұр. Бәрінің амандары ғой, бәрі қада келеді. Болды, мен айтайын дегенім осы. Ендеше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Құрметпен тәуелсіз арна керек дерек, мен Қанатбек Ермек.